Мамырдың бірі Қазақстан халқының бірлігі күні. Алғашында бұл күн еңбекшілердің ынтымақтастығы күні деп аталған. 1995 жылы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев 1 мамырды Қазақстан халқының бірлігі күні деп жариялады. Міне, содан бері қазақстандықтар жыл сайын дәстүрлі түрде бұл күнді құрметпен атап өтеді. 130-дан аса ұлт пен ұлыс мекендеген елімізде ынтымақ пен бірлік дархан көңіл әрдайым ұлық. Тұтастық әлемді әбігерге салған тәжді пандемиямен күресте де танылып жатыр. Бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, ауыз бірлікті сақтауға тырысуда. Бірлік күнінде бұрынғыдай сән салтанатпен емес, төтенше жағдайға тән оқшауланып атап өтуде. Ел азаматтарына арналған онлайн құттықтауға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та қосылды. Құрметті отандастар, бұл мейрам ұлттық болмысымызды айқындайтын асыл қасиеттеріміз достықты, сенімді және патриотизмді дәріптейді. Бірлік күні биыл әдеттен тыс жағдайға тұспа-тұс келіп отыр. Бүкіл әлемді жайлаған індет біздің елімізді де әбігерге салды. Бұл сынақтан да сүрінбей өтіп, күш-қуатымызды одан әрі арттыра түсеміз деп сенемін. Осы жолда достық, бірлік, келісім және өзара қолдау қағидаттарын берік ұстанғанымыз абзал. Баршаңызға мықты денсаулық пен бақ-береке, елімізге татулық пен толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Құрметті отандастар, баршаңызды Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймын. Бейбітшілік пен қоғамдық келісім баға жетпес байлығымыз. Биылғы бірлік күнінің мән маңызы ерекше. Бүгінде Қазақстан бүкіл әлемге тараған коронавирус пандемиясымен күресуде. Жаһандық экономикалық дағдарыстың салдарын халқымыз да сезініп отыр. Біздің бірлігіміз бекем, мақсатымыз ортақ, рухымыз асқақ. Соның арқасында кез келген қиындықты жеңіп, жасампаздықпен өрлеу жолында жаңа белестерді бағындырамыз деп сенемін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. 1 мамыр бірлік күні татулық пен бейбітшілікті басты орынға қойып, бақытты бағалай білген еліміз үшін бұл күннің орны ерекше. Ендеше мереке құтты болсын, қымбатты көрермен. Дәл бүгінгі мерекеде Талдықорғанда тағы бір өндіріс орны іске қосылды. Жетісу Мажико агрокешені тәулігіне 500 тонна май дақылдарын өңдемек. Агрокешен аумағы 19 гектар. Индустриалды аймақтағы ең ірі зауыт майбұршақ, жүгері, күнбағыс, мақсары майлы дақылдарын өңдеуге арналған. Әзірге соңғы екеуін шығармақшы. Өнім әлеуеті жылына 180 мың тонна. Отандық нарықты толық қамтуға қауқарлы. Қазірдің өзінде пістеден алынған сұйық майға сұраныс аспан асты елінен артқан. Қазіргі күні шикізатты өзіміздің шығыс Қазақстаннан сатып алып жатырмыз. Шемішкелер Ресейден әкелінеді. Бізге жылына шамамен 100 мыңнан астам шикізатқа жет. Сол үшін облыс әкімдігімен бірлесіп келісімге келдік. Жергілікті шаруалардың өнімдерін тұтынып, өндіріске қолданамыз. Ол үшін Алматы облысында 200 гектар алқаптық күнбағыс, мақсары өсірілу қажет. Жаңа нысан жаңалығы көп. Іске қосылған алғашқы кезеңге заманауи 100 қондырғы сатып алынды. Тиісінше өндірісте жұмыстың басым бөлігі автомат түрде. Мұнда алдымен шикізат тазалынады, қуырылып майы бөлек, жұмық бөлек бөлініп алынады. Кейін дайын өнім қоймаға жөнелтіледі. Қазір 50 адам жұмысқа алынды. Тағы 300 орын қарастырылған. Өзім қала тұрғынымын. Маған тиімділігі үйдің жанында біріншіден, екіншіден жалақымен айырмашылығы көп. Қазіргі карантин кезінде осы жерге жұмысқа тұрғып үлгердім қайта. Менің міндетім осы зауыттағы қондырғылардың барлығына мен жауап берем. Жетісу Мажико жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Алматы облысы әкімдігімен бірлескен жоба 7 жылда Талдықорғанның шығысында салынып шықты. Тартылған инвестиция 5,8 миллиард теңге. Жергілікті билік тарапынан өндірісті өркендетуге бар қолдау жасалды. Индустриалды аймаққа жол салынды, көгілдір отын жеткізілді, инженерлік желі тартылды. Қысқасы, жұмыс істеуге ниеттіге бәрі дайын. Жаңа зауыттың ашылуына облыс әкімі Амандық Баталов бастап, өнеркәсіп орнының бас құрылтайшысы Сергей Терещенко келді. Где власть сделала все коммуникации? Облыс әкімдігі осы істе зор қолдау танытты. Жол, су, электр желілері, газға дейін барлық коммуникацияларды қосып берді. Алматы облысы Қытаймен шекаралас аумақ. Негізгі өніміміз де соларға жөнелтілмек. Бізден 2 миллион тонна май алғылары бар. Біз осыған жұмыс істеуіміз керек. Содан мен бизнесмендердің бәрін шақырғам. Сол жерде шақырып ұсыныс жасағам. Алматы облысына келіңдер, инвестиция тартыңдар, біз сіздерге жағдай жасап береміз деп.
соның бәрлігі сол кездесудің нәтижесі. Қазір міне осы жерде үлкен мынау Алматы облысына аграрлық өңірге керек мынандай өндіріс ашылып жатыр. Енді осы жерде заводтар сала бастауға мүмкіндік бар. Басын Сергей Александрович өзі бастап берді. Рахмет айтқым келеді. Бүгінде Алматы облысында өндіріс орындары көбейіп келеді. Бұл салаға бағытталған инвестиция көлемі де жыл санап өсіп отыр. Нәтижеде жаман емес, ендігі меже аймақтың өнеркәсіп өнімінің көлемін 1 триллионға жеткізу. Ал алдағы 6 жылға арналған инвест портфельде 240 инвест жоба бар. 70-і биыл жүзеге асады. Бұл бағытқа 180 миллиард теңгеден аса қаржы қарастырылыпты. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін Қазақстан халықтарының бірлігі күні. Айтулы мерекеге орай Жамбыл ауданы әкімдігі мен мәслихат депутаттары бірлесіп, біз бір шаңырақ астында тату тәттіміз деген ұранмен өзге ұлт өкілдерінің хал жағдайын сұрап білді, мұқтаждарына көмек көрсетті. Қазақ елі тек жайшылықта ғана емес, қиын кезеңдерде де, сындарлы сағаттарда да өзге ұлт өкілдерімен бірге екенін, барша халықтың ауыз бірлігін бәрінен жоғары қоятынын аңғартты. Айтулы мерекеге орай Жамбыл аудандық әкімдігі мен аудандық мәслихат депутаттары бастама көтеріп, кәсіпкерлер мен жас еріктілер қолдап, Ұзынағаштағы бірқатар этнос өкілдерінің хал жағдайын сұрады. Мұқтаждарына арнайы азық-түлік пакетін жеткізіп берді. Соның бірі түрік ұлтының өкілі Гүлитар Лазгиева. Бүгінде жолдасы екеуі денсаулықтарына байланысты жұмыс істемейді. Десе де жергілікті әкімдік үнемі назардан тыс қалдырмай, қолдау көрсетіп отырғанын айтады. Сонымен қатар мейлі қандай күрделі жағдай болса да, қазақ халқымен бірге бар қиындықты жеңеміз деп отыр. Уже мына қанша рет болды кеп атыр, көмектесіп атыр, рахмет. Бірге болып, енді мына нені жеңейік біз бірге болып, бәрін тыныштық болсын. Біз бәріміз қазақ елімен біргеміз. Как туыс болып, уже қанша жыл болды өмір сүріп атырмыз, дружно бәріміз біргеміз. Сол бәріміз бірге жеңейік осы вирусты. Ал Олале Гусейнов күрт ұлтының өкілі. Жасы 60-та, ақсақал жұбай екеуі үйінде мүгедек баласының күтімімен айналысады. Сондықтан да мемлекеттен алатын жәрдемақымен күн кешіп отыр. Қазақ халқының жылы ұшағымен ыстық алақаны бәрімізге ортақ. Біз бір шаңырақ астында бірге туған туыстай болғандығымыздан арқамыздағы қиындық жеңілдеді, дейді отағасы жымиып. Әлем мен елде болып жатқан осынау күрделі кезеңнен біз бірге өтеміз. Бұл қиындықтың бәрі уақытша. Бірлігіміз бекем, қайырымдылық қасиетіміз бойымызда болса, біз алмайтын қамал жоқ. Аудан басшылығына рахмет. Бөтен деп бөлектемей, бауырмалдық танытып, барша тұрғындарға көмек беріп жатыр. Бұл күні еріктілерді жанына ерткен ел ағалары дәл осындай 40 отбасын аралап жағдайларын сұрап шықты. Жалпы оны 400 мың теңгені құрайтын азық-түлік қорапшасын үлестірді. Арыстан ынтыма қозады. Біздің күшіміз қашанда бірлікте, дейді шара ұйымдастырушылары. Осы халықтарының бірлігі, татулығы, ауыз бірлігі, осы халқымыздың қазіргі мынау уақыттағы індет уақытындағы мәселеде осы бір-бірімізге қарайласып, демеу беріп, бір-біріміздің қолтығымыздан сүйеп, осыдан аман-есен шығып, осыны бәріміз бірігіп, жеңіп, ертеңгіні Қазақстанымыздың, мемлекетіміздің болашағына жасалынып жатқан іс-шара деп ойлаймын. Бақ қайда барасың дегенде ынтымағы жарасқан елге барамын деген екен. Халқымыздың бірлігі мәңгілік болғай. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Татулық пен бірлікті бағалай білетін қазақстандықтар үшін 1 мамырдың орны ерек. Жетісулық татарлар да көп ұлтты өңіріміздің ынтымағына сенеді. Қажет болса демеуге дайын тұрады. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты этномәдени орталық биылғы бірлік күнін ерекше атап өтті. Олар жастармен бірлесіп, көмекке мұқтаж өзге ұлт өкілдеріне қайырымдылық жасаумен өткізді. Бүгінгі мейраммен барлық қазақстандықтарды құттықтаймын. Осылай елеп ескеріп жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі жылы аталған мерекені мына бетпердесіз көк аспан астында тойлауды нәсіп етсін.
Бірлік күніндегі «Біз біргеміз» акциясы өңірдегі өзге ұлт өкілдеріне арналды. Ұйымдастырушылар елде тараған пандемия кесірінен қаржылық қиындыққа тап болған отбасыларға материалдық көмек көрсетті. Яғни үйде отырған қариялар, карантин енгізілген аумаққа жұмысқа кетіп, қайта оралмаған және мүшелер бар отбасына. Жұмыссыз қалғандарға ең қажетті азық-түлік пен қорғану құралдары салынған қорап таратты. Америкеде біз кәдімдей жиналып үлкен шара ұйымдастырып, концерт, площадь жиналып сөйтіп жүретіміз. Осы жылы төтенше жағдайларға байланысты біз ол шараларды өтінішке орай ұйымдастыра алмадық. Сондықтан біз осы жастар саясаты мәселелерімен бірлесіп, осындай өзге ұлт өкілдерін үйлеріне барып, кішігірім көмек көрсетіп, акция өткізіп жатырмыз. Халықаралық бірлік күні мереке аясында жасалып отқан дүние Алматы облысының жастар саясаты мәселелері басқармасы және өңірлік жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысының штабымен бірлесе және көмек көрсетілген отбасылардың жағдайларымен танысып, олардың және күнделікті өмірде жалпы карантин кесебінен болып жатқан жағдайларымен түсініп, мысалға Алматыдан мысалға бері қарай отағалар шықпай көмекке мұқтаж жандарды көріп жаттық. Сол арада сондай дүниелерді ескеріп, біз бар көмек көрсетіп жатырмыз. Ізгі ниетпен қайырым шарасы арқылы жетісулықтар бірлігі бекем ел екенін көрсетті. Қысылтаяң кезде ұлтқа, нәсілге бөлінбей барлығы бір шаңырақ астында екенін айқындады. Елде таралған індетті барша қазақстандық болып жеңетіндерін айтып, психологиялық қолдау білдірді. Жалпы акция аясында көмекке мұқтаж 10 өзге ұлт отбасы қамтылды. Бұл игі бастама болашақта да жалғасын таппақ. Айта кетейік, облыстық жастар саясаты мәселелер басқармасы еліміздегі төтенше жағдай енгізілгелі 1500-ға жуық қайырымдылық шарасын өткізіп, демеушілер көмегімен 10 000-нан аса жанұяға көмек көрсеткен. Мадина Берқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Биылғы бірлік күнінің мән-маңызы айрықша. Қазақстан бүкіл әлемге тараған тәжвирусы пандемиясымен күресуде, дауасыз дерттің қыспағына түскен кезде де еліміздің берік ынтымағы өз нәтижесін көрсетті. Мереке күні облыстық ұйғыр этномәдени орталығы 100 отбасыға көмектесті. Олар тұрмыс жағдайы төмен жанұяларға әлеуметтік азық-түліктер жеткізіп берді. Осылайша еріктілер «Біз біргеміз» акциясына үн қосты. Облыстық ассамблеяның белсенді өкілдері мерейлі мерекені жақсылық жасаудан бастады. Мәселен, ұйғыр этномәдени орталығы мүшелері тұрмысы төмен отбасыларға көмек қолын созды. Төтенше жағдай тұсында азық-түлік себеттермен қамтамасыз етті. Огромное спасибо нашу государству. Қиын сәтте демеу болғандар үшін елімізге, ассамблея мүшелеріне алғысым шексіз. Мен өзім жалғыз басты анамын. Бұл қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Біз барлығымыз жұмыла бұл қиындықтан да өтеміз деп ойлаймын. Біз біргеміз республикалық акциясы аясында еріктілер Көксу ауданында қамты, тұндағы 10 отбасыға әлеуметтік пакеттер табыстады. Жалпы қайырымдылық шарасы барысында жомарт жандар 100 отбасыға жәрдемдесті. Ішінде мүмкіндігі шектеулі азаматтар, көп балалы және толық емес отбасылар бар. Қазақстанда осындай қиын жағдайда областной центрінің Үлгірский центрі көп балалы отбасылар бар, қиын жағдайда болған. Соларға да біраз көмегімізді көрсетейік деп, бүгін осындай акцияға бәріміз біргеміз деген акцияға қатысып тұрмыз. Алда бұл акциямыз жалғасын табады, осы мен тамам деп ойламаймын. Ізгі шарадан қариялар да тыс қалмады. Этнос өкілдері 30-ға тарта аға буынға барып, хал жағдайын білді. Дәл қазіргі қиын қыстау кезде қарияларға қолдау білдіру маңызды. Сондықтан арнайы топ оларға тұрмысқа қажетті заттар мен азық-түлік жеткізіп берді. Айта кетейік, бұл шараға қаржыны облыс кәсіпкерлері берген. Жалпы өңірдегі ұйғыр диаспорасының саны 900. Әмина Құдайберген, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы. 1 мамыр мерекесі қазақстандық спортшылар үшін орны бөлік. Бұл мейрамды елімізге белгілі балуандардың бірі Дмитрий Хигай аса күтеді. Ол кәріс ұлтының өкілі. Дзюдо күресі бойынша бірнеше халықаралық жарыстарға қатысып, ел намысын абыроймен қорғады. Қазір жаттықтырушы. Дмитрий Хигай Алматы облысының тумасы, жастайынан дзюдо күресіне әуестенген. Жасөспірімдер арасында облыстық республикалық жарыстарда жүлдегер атанды. Кейін келе бапкер болып жастарда спортқа баулуда. Оның шәкірттері қазір халықаралық турнирлерде үнемі үздіктер тізімінен табылады. Хигай өміріндегі жеткен жетістігінің барлығын қазақ халқының көрсеткен көмегі дархан көңілімен байланыстырады. Мен қазақ халқына үлкен алғыс айтамын. Өткені аталарымыз 30-шы жылдары Қазақстанға қиын жағдайда келгенде бөтен демей бауырны басты. Соның арқасында біз өмір сүріп жатырмыз. Мен
өзі кезегімде Қазақстан спортына үлес қосамын. Қазақ жастарын дзюдодан дайындаймын. Болашақ олардың олимпиада және әлем чемпионы атанына сенем. Бапкер қазір үйінде онлайн арқылы шәкірттеріне сабақ береді. Жалпы дене дайындығын көрсетіп, бірқатар жаттығуды қалай жасау керектігін айтып отырады. Оның шеберлік сабағын оқушылардан өзге дзюдо күресін үйренем деген қала тұрғындары да тамашалайды екен. Баршаңызға 1 мамыр мерекесімен құттықтаймын. Баршаңызға денсаулық, бақыт, сәттілік тілеймін. Дмитрий Хигайдың басты арманы дзюдодан қазақ жастар арасынан олимпиада чемпионын дайындап шығару. Бапкердің айтуынша, талантты өрендер жетерлік, тек оларды тауып, дұрыс жаттықтырса, олимп шыңын бағындырары сөзсіз дейді. Жарқын Ұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы.